Бүгінгі айшықты мерекені Ақмола облысының жұрты да жоғары деңгейде атап өтуде. Көкшетау қаласында екі бірдей орталық алаң бар. Көздің жауыналарда безендірілген қоғамдық орындарда түрлі ұлттың төл мәдениетінен сыр шертетін саналуан дүниелер жайғастырылған. Қазір осы өңірдегі тілшіміз бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Дамир, татулық тойы Көкше жерінде қалай өтіп жатыр? Рахмет, Астана, қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Бүгінгі достық мерекесін Көкшетау халқы да өте жоғарғы деңгейде атап өтуде. Халықтың көңіл күйі өте көтеріңкі. Мұндағы концерттік бағдарламалардың басы театрландырған қойылыммен басталды. Онда кезінде қазақ жеріне қоныс аударып келген өзге ұлт өкілдерін пейілеген қазақ халқының қалай құшақ жая қарсы алғандығы баяндалған. Одан бөлек 300-ден астам бүлдіршін қатысқан балалардың сурет көрмесі де ұйымдастырылды. Жалпы жергілікті тұрғындардың айтуынша, біздің ең басты байлығымыз бұл бірлігіміз, ынтымағымыз. Сондықтан да баршамыз оны көздің қарашығындай сақтауымыз керек дейді. Дәл қазір менің қасымда осы ой пікірмен толықтай қосылатын Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Наталья Дементьева тұр. Ол кісінің бүгінгі мереке жайлы өз ой пікірін сұрап білсек. Наталья ханым, айтыңызшы, біздегі достықты сіз қалай сипаттар едіңіз? Қазақстандағы ұлттар достығы ол теңдесі жоқ үлкен ұлттық байлығымыз деп айтуға болады. Ал бұл байлық ұлттарды ойыстыра білген елбасының жемісі деп айтуға болады. Жуырда ғана біз президентке, бүкіл ассамблея атынан президентке сайлауды ұсындық. Одан кейін біз бәріміз бір жанұядай бірігіп осы сайлауға қатысып елбасыға дауыс бердік. Бұл тек қана елбасының жеңісі ғана емес, біздің бәріміздің жеңісі деп айтуға болады. Қазақтар өте қонақжай халық, соны біз бәріміз көріп отырмыз. Қадыр Мырзалиевтің сөзін келтірсем дұрыс болар еді. Қазақ осы дала дейтін, күн дейтін, қазақ осы өнер алды тіл дейтін, қазақ осы қарасың ба, ақсың ба, қоңырсың ба, жатырқауды білмейтін еліміз әрқашанда аман болсын. Бәрекелді, сізге көп көп рахмет. Біз өз кезегімізде бүгінгі мерекенің кешке дейін жалғасатындығын айтамыз, және оның соңы отшашумен аяқталатын болады. Астана, біздегі әзірге бар ақпарат осы, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Көкше жерінен бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Дамир Берікұлы.